Армысыздар, тікелей эфирде жаңалықтар уақыты, сіздермен бірге Мақпала Субайқызы. Қазақстан биржасындағы соңғы сауда саттығы нәтижесінде бензин құны шарықтады. Елдегі үш мұнай өңдеу зауытында АИ-92 жанармайының бір тоннасы 4000 теңгеге қымбаттаған. Осылайша, Атырау мұнай өңдеу кәсіпорындағы баға 198276 теңге. Шымкентте 213004, ал Павлодардағы баға 215000 теңге болып белгіленді. Елдегі жанар жағармай бағасын реттеу мүмкін емес. Бұл туралы сала министрі Мағзұм Мырзағалиев кеше сенат отырысында мәлімдеген еді. Қазір Қазақстан Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен салыстырғанда бензині ең арзан мемлекет, тіпті әлемдегі қолжетімді сұйық отын сатып отырған ондыққа кіреді. Сондықтан көрші елдер қазақстандық жанармайды астыртын тасымалдап жатыр. Осының кесірінен елдегі дизель қоры таусылып барады. Жыл басынан бері сұйық отынның бұл түрі 11% қымбаттаған. Мұнай газ жөніндегі сарапшы Олжас Байделдиновтың айтуынша, өсім әлде жалғасады. Одаққа мүше елдер бірыңғай мұнай өнімдері нарығын құруды жеделдету керек дейді. 2025 жылға жоспарланған бұл үрдіс қолға алынбайынша бағаны тізгіндеу мүмкін болмайды. Қазір бірқатар аймақта АИ-92 маркалы бензин 180 теңгеден кем болмай тұр. Ал энергетика министрі жыл соңына дейін бағаны бағындыратын жүйелі өзгерістер енгізілетінін хабарлады. Қазақстанда бензин тапшылығы болмайды, бірақ компаниялар үшін шығынға жұмыс істеу тиімсіз. Қазір АИ-92 бензині 180 теңге болса, бұл баррельмен долларға шаққанда 70 доллар болып шығады. Ал әлемдегі шикі мұнай баррелі 80 доллар. Мен 2019 жылы бензиннің 200 теңгеге сатылуы керек екен айттым. Қазіргі жағдай мүлде басқа. Қазір мұнай баррелі ел ішінде 20 долларға сатылады. Бұл әлемдегі мұнай құнынан 4 есе арзан. Жалпы көлемнің 45%-ын ұлттық компания қамтып отыр. Қалғаны шағын кәсіпорындардың келісімшарттары есебінен жабылып жатыр. Заңсыз майнинг фирмасы анықталды. Нұрсұлтан қаласында энергетика министрлігі қызметкерлері криптовалюта жасайтын орынды тапты. Ол жергілікті жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. Электр энергиясын қосудың бұл фактісіне Кигок акционерлік қоғамының Ақмола ЖЭД филиалы жол берген. Майнинг тарапынан электр қуатына қосылу және тұтыну кернеуі 500 киловольт жоғары вольтті кіші станциядан жүргізілді. Майнингтік фирма өз қызметін цифрлық даму саласындағы уәкілетті органға хабардар етпей жүзеге асырған. Қазір комитет Кигок акционерлік қоғамына қатысты бақылау іс-шараларын жүргізуде. Дүлей бораннан Алматы облысының Сат ауылындағы электр желілері бүлінді. Салдарынан трансформатор күйіп кетіп, 42 үйде электр тоғының қысқа тұйықталуы болған. Одан бөлек электр құрылғыларда істен шыққан. Қарашаның 17-сі күні түнде болған оқиғаға байланысты. Кеген ауданында арнайы жұмыс тобы құрылды. Олар үзілген сымдарды жалғап қалпына келтірген. Енді жарық беруші мекеме есебінен шығындарды өтеп беру жұмыстары жүргізіліп жатыр деп мәлімдеді әкімдік өкілдері. Айта отырайық, Қазгидромет мамандары 6 облыста дауылды ескерту болатынын жариялады. Синоптиктердің болжамына қарағанда, солтүстік Қазақстан облысында бұрқасын соғып, көк тайғақ болады. Қарағандыда тұман түсіп, аяз күшейеді. Ал Ақмола облысында жаяу бұрқасын соғады. Батыста да күн суытып, жел екпіні секундына 20 метрге дейін жетеді. Оңтүстік аймақтарда тұман түседі. Елдің басым бөлігінде қар жауып, көк тайғақ болады. Қызылорда облысында жоғалып кеткен малшылар табылды. Үш тәулік бұрын 40 жастағы әкесі мен 11 жасар ұлы Жалағаш ауданының Аққыр ауылынан шығып көрші ауылға кеткен. Олар қайтып оралмаған соң туыстары аудандық полиция бөліміне хабар берген. Құтқарушылар бірден іздеуге кіріскен, әбден әлсіреген малшылар 2 күннен кейін табылды. Оларға алғашқы көмек көрсетіліп, үйлеріне оралды. 30 километр жерде құм төбесіне келіп тоқтап тұрып.
Аркал қаласында жөнделіп жатқан мектепті қолданысқа беру осымен 4-ші рет шегерілді. Бастапқыда Родина ауылындағы 372 оқушы мектеп партасына жаңа оқу жылында отыруы тиіс еді. Бірақ құрылыс барысында бірсыпыра кемшілік анықталған. Мердігерлер арасында келіспеушіліктер туындап, салдарынан жұмыс ұзақ уақыт тоқтап тұрды. Ал балалар қыркүйектен бері сабақтарын ауылдық әкімдіктің ескі ғимаратында оқып жүр. Мемлекеттік қызметшілер болса, жергілікті дәрігерлік амбулатория уақытша пана тапқан. Жобаның өзі дұрыс дайындалмағаннан көп деген өзгес жобаға енгізіліп, жұмысы созылып кетті. Қазіргі уақытта жұмысы аяқталып, осы алдағы дүйсенбіде балалар мектепке кіріп, жаңа оқуын сонда бастайтын болады. Мәдігерге заңды түрде шара қолданады, оны біз айыппұл саламыз. Сосын сотқа жібереміз, неге реестр недобросовестных поставщиков подрядчика, соны кіргізу үшін. Алматы облысы Ақсу ауданы Сағабүйен ауылының оқушыларды әкімдік ғимаратында білім алуға мәжбүр. Тұрғындар балаларымыз талапқа сай келмейтін тар ғимаратта оқып жатыр деп шағымдануда. Ауылдағы мектепті жөнді жұмыстары неге кешеуіл деп жатыр? Тілшіміз жауап іздеді. Баласының жайын айтып жүрген Сағабүйен ауылының тұрғыны Берік Құсайынов. Ол балаларды көрші ауылға тасымалдап оқыту керек дейді. Өйткені оның мектеп оқушыларына жасалған жағдайға көңілі толмайды. Бай, суық деп айталмайым, енді жылы бірақ мектебіміз. Мұғалым деген ұмен, бірақ ана кішкіні ауыла тар. Ата-аналардың тар деп отырғаны ауылдық әкімдік ғимараты. Мектепке күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілетіндіктен оқушылар осы мекемеге көшірілген. Онда балалардың білім алуына толыққанды мүмкіндік бар. Әрі санитарлық талаптар сақталған дейді мектеп директоры. Уақытша қиыншылық деп ойлаймын. Уақытша қиыншылыққа біз кішкене ғана жұдауымыз керек. Сосын кейін енді бір май айында күрделі жөндеудің біту уақыты май айы, сол кезде біз өзіміздің кең жарық жаңа жабдықтармен, жаңа технологиялармен қамтамасыз етілген өзіміздің жылы мектебімізге қайтадан ораламыз. Аудандық білім бөлімінің басшысы 162 баланы көрші ауылға тасымай Сағабүйенде оқыту мәселесі ауыл тұрғындарымен өткен жиында шешілген дейді. Осы мақсатқа 11 миллион теңге қарастырылып, әкімдіктің терезелері ауыстырылыпты. Мекеме ішіне дәретхана да салынған. Содан кейін ғана ескі мектепте құрылыс жұмыстары басталғанын айтты. Күрделі жөндеу жұмыстарының жобалық сметалық құжаттары наурыз айында аяқталған болатын. Тәуір айында экспертизадан толығымен өткеннен кейінгі облыстық сессия мәслихатында қаражат бөлініп, біз оны маусым шілде айында конкурс өткіздік. Конкурстың өту процедураларын толық өтіп болғаннан кейінгі жеңімпаз анықтанып, август айында ғана тамыз айында басталды жұмысы. Мамандардың пікірінше, бүгінгі күнге дейін күрделі жөндеу жұмыстарының 40% біткен. Құрылыс бекітілген мерзімде аяқталса, оқушылар жаңа оқу жылын жаңартылған мектепте бастайтын болады. Шыңғыс Қалиден, Қуаныш Түргенбаев, Хабар 24, Алматы облысынан. Солтүстік Қазақстан облысында жүкті әйелдер мен балаларға 37 мың доза вакцина сатып алынды. Өңірде осы топтағы адамдарға екпе салу науқаны басталды. Денсаулық сақтау басқармасы қызметкерлерінің айтуынша эпидемиологиялық жағдай тұрақталмай тұр. Соңғы тәуліктің ішінде 149 адам ауырып қалған. Бұл еліміз бойынша ең жоғары көрсеткіш. Індеттен күніне 5 науқасқа дейін жан тапсырады. Облыс қазан айынан бері қызыл аймақтан шыға алмай жатыр. Енді дәрігерлер бұған дейін екпе салдырғандарды қайта шақырады. Келесі аптадан ревакцинация науқанын бастаймыз. Бірінші кезекте медицина, білім, күш құрылымдарының қызметкерлерімен 60-тан асқан және иммунитеті нашар адамдар қайта егіледі. Өткен тәулікте елде 1125 адамның коронавирус жұқтырғаны белгілі болды. Бұл алдыңғы күнмен салыстырғанда 42 адамға көп. Әсіресе теріскейде індетті жұқтыру деректері азаяр емес. ПТР-тест нәтижесі бойынша солтүстік Қазақстан облысында 149, Павлодарда 115, Қостанайда 112 адамнан ауру белгілері анықталды. Сондай Қарағанды облысы мен Алматы, Нұр-Сұлтан қалаларында да вирус 100-ден астам адамнан анықталды.
Украинада эпидемиологиялық ахуал ушықты. Жан сақтау бөлімдеріне түскен науқастардың саны күн өткен сайын артып барады. Каховка қаласында дәргерлер қатарынан 42 сағат ауруханада тынымсыз еңбек етуде. Осы аптада тәулігіне 838 адам коронавирустан көз жұмып антирекорд орнады. Елдің денсаулық сақтау министрлігі ауыр халде жатқандардың 96% коронавирусқа қарсы вакцина қабылдамағанын хабарлайды. Жалпы Украинада әлгінге дейін егілмеген халықтың қарасы қалың. Ел президенті Владимир Зеленский украиналықтарды вакцина салдыруға ынталандыру үшін әр егілген тұрғынға сыйақы ретінде 1000 гривен төлеуді уәде етті. Бұл шамамен 16300 теңге. Бұл аймақтағы орташа жалақының 5%. Бүгінде Украинада Pfizer, BioNTech, Moderna, AstraZeneca мен Sinovac препараттары қолжетінді. Десе де 41 миллион халықтың тек 21% ғана толық егілгенде есептеледі. Науқастардың өлімі бізді есеңгіретіп тастайды. Кейбіреулер психикалық ауытқуға ұшырап жатады. Дәргерлердің шашы ағара бастады. Жағдайды қабылда өте қиын. Робот емес біз. Адам болғаннан кейін бізде қатты күйзелеміз. Германия билігі жаңа шектеулер енгізеді. Құжат қазір Бундестаг қарауында жатыр. Себебі елде коронавирус өршіп барады. Бір күнде 65371 науқас тіркелген. Бұл індет басталғалы тіркелген ең жоғары көрсеткіш. Бірінші кезекте вакцина салдырғандар мен ауырып жазылғандар және тесті тапсырғандарға ғана автобус, метро немесе поездбен жүруге рұқсат беріледі. Балалардың жүріс-тұрысына тыйым жоқ. Талаптардың сақталуын полицияға дағалайды. Екпе алмағандар жұмыс орнына бару үшін күнде тест тапсырады. Қатаң шектеулердің енгізілуі ауруханалардың жұмысына тікелей байланысты болмақ. Егер науқастар саны көбейсе, онда мейрамханалар, спортзалдар мен шаштараздарға тек вакцина салдырғандар мен ауырып жазылғандар ғана бара алатын болады. Вакциналау куәлігі немесе тестінің теріс нәтижесі туралы құжатты жалған жасағандар 5 жылға дейін сотталуы мүмкін. Эпидахуал өте қиын. Науқастар саны бойынша қазір біз ауыр жағдайда тұрмыз. Дәргерлермен жансақтау бөлім мамандарына үлкен салмақ түсіп жатыр. Сондықтан тез шешім қабылдап, бақылауды күшейткеніміз абзал. Бетперде коронавирустың таралуын 53%-ке азайтады, ал әлеуметтік арақашықтық сақтау індет жұқтыру қаупын 25%-ке тежейді. Бұл туралы Австралиядағы Монаш университеті мен Шотландиядағы Эдинбург университетінің ғалымдары бірлесіп жүргізген арнайы зерттеулер барысында белгілі болды. Авторлар COVID-ке қарсы күресің тиімділігіне бағытталған 30-дан астам басқа ғылыми еңбектерді зерделеген. Бұл зерттеу жұмыстарына 390 мыңдай адам қатысқан, сондай-ақ қолды жиі жууда адамды вирустан ұтымды сақтайтыны дәлелденген. Ғалымдар мектептерді немесе кәсіпорындарды жабу, ұшақпен сапар жасауға тыйым салу сияқты шектеулердің қаншалықты тиімді екендігі әлі белгісіз дейді. АҚШ Бейжің олимпиадасына дипломатиялық байкот жариялауы мүмкін. Бұл туралы ағуй басшысы Джо Байден Канаданың премьер-министрі Жастин Трюдомен кездесу кезінде мәлімдеді. Дипломатиялық байкот алдағы ақпан айында өтетіні Бейжің қысқа олимпиадасының ашылу салтанатына АҚШ-тың ресми өкілдері қатыспайды дегенді білдіреді. Бұл бастаманы демократиялық және республикалық партиялардың атынан конгресс мүшелері мен азаматтық белсенділер көтерген. Айта кетейік, ресми Вашингтон Қытай билігін адам құқықтарын сақтамайды деп айыптайды. Сіз Бейжің олимпиадасына дипломатиялық байкотты қолдайсыз ба? Біз осы жағын қарастырып жатырмыз. АҚШ Конституциясының көшірмесі Сотбис аукцион үйінде 43 миллион долларға сатылды. Конституцияның бұлданасы 1787 жылы Филадельфия конвенті негізінде жасалып, құрлықтық конгресс делегаттарына арналған. Мамандар осы жолы саудаланған конституция ежелде басып шығарылған 13 дананың бірі ғана екенін айтады. Осылайша құжат әлемде ең көне конституциялардың бірі болып саналады. Ұйымдастырушылардың айтуынша, одан түскен табыс Дороти Таппер Голдман қорының білім беру бағдарламасына жұмсалмақ. Табандылық Кембридж сөздігі бойынша жыл сөзі болып таңдалды. Биыл ол 250 мың рет ізделген екен. Бұл сөз әсіресе ақпанда көп ізделіпті, өйткені дәл осы кезде НАСА Марсты зерттейтін зонд тұшырды.
Ол құрылғының атауы ағылшын тілінен табандылық деп аударылады. Мамандар сондай-ақ бұл сөздің жиі ізделуін түрлі елдердің коронавируспен күресте танытып отырған қайсарлығымен байланыстырады. Австралияның Рождестворалы қызыл түске боялды. Қазір мұнда теңіз шаяндары көшіп жатыр. Миллиондаған жәндік орманнан жағалауға қарай бет алған. Оларды барлық жерден байқауға болады. Мыңдаған теңіз шаяны тіпті тас жолдың өзінде де қаптап жүр. Сондықтан кейбір жолда көлік қозғалысы шектелген. Жалпы Рождестворалында мұндай құбылыс жыл сайын қайталанып тұрады. Оны тамашалау үшін әлем елдерінен туристер көп жиналады. Ақштың Техас штатындағы зообақта кесірткілердің бір түрі саналатын комод айдахары жұмыртқалады. Осылайша жойылып кету қауіпі төнген бұл жануарлардың қатары тағы 10 кесірткімен толықты. Қазір олардың бәрі тәулік бойы мамандардың бақылауында. Айта кетейін, комод айдахарлары әлемдегі ең үлкен кесіртке түрі болып табылады. Олардың ұзындығы 3 метр, ал салмағы 90 келеге дейін жетеді. Бүгінде олар тек Малай архипелагында ғана тіршілік етеді. Францияда жануарларды қорғау туралы заңның түпкілікті мәтіні бекітілді. Бұл құжат бірнеше рет қызу талқыланып, кері қайтарылған болатын. Енді жуырда жаңа шектеулер күшіне енеді. Мәселен, үй жануарларын сатып алу үшін ойлануға бір апта уақыт немесе жауапкершілік туралы міндеттемеге қол қою қажет. Ал екі жылдан кейін жабай жануарлар ұстайтын цирктердің жұмысына 5 жылдан соң дельфиндерге тыйым салынбақ. Сондай-ақ терісі бағалы аңдарды асырайтын балық шаруашылықтар жабылады. Жануарға қасақана зиян келтірген адамдар 45 мың евро айыппұл төлеп, 3 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Зорлық-зомбылық әрекетін бейнекамераға түсіріп таратқандар да қатаң жазаланады. Айта кетейік, Францияда әрбір екінші отбасы үйде жануар ұстайды. Бірақ жыл сайын 100 мыңға жуық ит пен мысық көшеге тасталады. Заңның нақты осы мәтінін дауысқа салу маңызды болды. Бұдан былай жануарларға жарнама жасалатын немесе сыйлайтын зат әлде тауар ретінде қарауға және жабай аңдарды қамап ұстауға мүлде жол берілмейді. Енді кез келген адам мұның арты қалай болар екен деп мың қайтара ойланатын болды. Бұл тарихи сәт. Жануарларға қатысты бекітілген жаңа заң адамгершілікті асқақтатып, бізді көкейіміздегі қоғамды құруға жақындата түсті. Аталған заң халқымыздың мақтанышына айналды. Украина алдағы 3 жылда 1 миллиард тал егуді жоспарлап отыр. Бұл туралы президент Владимир Зеленский жариялады. Бірақ кейбір ғалымдар аталған жоспарды айтылған мерзім ішінде іске асыру мүмкін емес дейді. Себебі ол үшін 1 секундта 10 ағаш немесе 200 тұқым егіп үлгеру керек. Ал бұл қолдан келмейтін шаруа дейді мамандар. Жалпы Украина аумағының 16%-ке жуығын ормандар алып жатыр. Ғаламды жайлаған климат өзгерісінің теріс салдарына төтеп беру үшін жасыл желек көлемін тағы 4%-ке арттыруға жет. Еуропалық одақ 10 жылда 3 миллиард тал егеміз деп жатыр. Ал швейцариялық ғалымдар ғаламдық жылынудың бетін қайтару үшін кемінде 1 триллион тал егу керек деп есептейді. Президент Зеленскийдің жоспарын іске асыру мүлде мүмкін емес. Бұған уақытта кеңістікте мұрсат бермейді. Техникалық тұрғыда бұған ешкімнің шамасы жетпейді. Әлемдік автоконцерндер электрі кроссоверлердің жаңа модельдерін таныстырды. Олардың айтуынша, Лос-Анджелестегі автосалонда жұрт назарына ұсынылған бұл көліктер Тесла компаниясына жақсы бәсеке болуы тиіс. Экологиялық жағынан өте тиімді темір тұлпарларды Корея, ақыш және Вьетнам елдері өндірген. Көліктердің ең басты ерекшеліктері олар энергия жұмсау жағынан үнемді және көлемі шағындау. Тесланы көліктері жақсы сатылып жатыр. Жұрт олармен жақын таныс. Біз халыққа балама нұсқа ұсынғымыз келеді. Біздің электр көліктеріміз мүлде басқаша. Хабарымызды жалғастырамыз. Келер жылы Қарағанды облысындағы Саран қаласында автомобиль дөңгелегін жасайтын зауыт ашылады. 2025 жылға дейін Каматайрс КЗ деп аталатын кәсіпорын жылына жеңіл көліктерге арналған 3 миллион дана, жүк көліктеріне арналған 500 мың дөңгелек шығармақ. Зауыт
100 адамды жұмыспен қамтиды. Мамандардың алдыңғы легі Ресейде Татнефтке қарасты зауытта тәжірибеден өтіп жатыр. Бірер күн бұрын олар біліктілік емтихан сәтті өтіп іске кірісті. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Қазақстандықтар жасаған алғашқы өнімге ерекше таңба басылды. Су жаңа Кама Грант дөңгелегіне Кама Тайрс Кейзет мамандары жасады деп жазылған. Енді ол компанияның музейінде сақталмақ. Итак, давно более 40 работников. Бірер күн бұрын Кама Тайрс Кейзет зауытының болашақ жұмысшылары біздің кәсіпорында біліктілік емтихан сәтті тапсырды. Бұл оларға маман ретінде өздігінен жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Бүгін сыннан сүрінбей өткендері іске кірісіп, алғашқы дөңгелектерді жасап шықты. Қазір Ресейдің Нижнекамск қаласында Кама Тайрс кәсіпорнында 98 қазақстандық тәжірибесін шыңдап жүр. Көбі зауыт салынып жатқан Саран қаласының тұрғыны. Қазан айының соңында тағы бір топ отандасымыз Нижнекамске келді. Барлығы жатын орын тамақпен қамтылған. Бөлмелері жақсы жабдықталған, таза, жарық, жайлы. Қазақстанда ашылатын зауытта жұмыс істейтін мамандардың біліктілігін арттырып, тәжірибе шыңдау үшін барлық жағдай жасалған. Олар 2-3 айдан кейін жеке дара маман ретінде жұмысқа қосылу үшін алдын ала қамданып жатырмыз. Қазақстаннан барған мамандар Кама Тайрс кәсіпорнында бірнеше бағыт бойынша тәжірибе жинайды. Алғашқы айларда теориялық білім алса, кейін зауытта іс жүзінде шыңдалады. Оларға жергілікті мамандармен теңдей жалақы жазылады. Кама Тайрс Кейзет Татнефт компаниясы мен Алюр компаниялар тобының бірлескен жобасы. Басшылары зауыт ашылғанға дейін осы тәсілмен 500 маманды оқытып алуды жоспарлап отыр. Талғатбек Абдықожа, хабар 24. Еліміздегі заң кадрларын тек ұлттық университеттер мен арнайы мамандандырылған жоғары оқу орындарында оқыту қажет. Яғни кез келген оқу ордасында заңгерлерді даярлауды тоқтату керек. Бұл туралы адам құқықтары жөніндегі комиссияның сарапшылар кеңесі бас қосқан жиында айтылды. Сарапшылар құқықтық білім сапасын арттыру және жүйені жетілдіру мәселесін талқылады. Олардың айтуынша, кәсіби ұтқыр еңбек нарығында сұранысқа ие маманға білім беретін оқытушылардың да білімі ұшан теңіз болуы тиіс. Яғни профессор оқытушы заң ғылымының кандидаттарын тарту маңызды. Сондай-ақ осы саланы тәмамдаған болашақ маманға диплом олардан бұрын ант беру міндеттеу керектігін айтады. Жалпы осы заң факультеттерін бітірген, немесе жоғары оқу орындарының заң мамандығы бойынша бітірген біздің мамандарымыз ант беруі керек. Мен болашақта өзім қызметіме кіріскенімде Қазақстанның конституциясының заңдарын қатаң сақтауға, әсіресе азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын сақтауға салтанатты түрде ант беремін деп. Мысалы, дәрігерлер бітіргенде Гиппократтың антын береді ғой. Қазақтың дауылпаз ақыны Қасым Аманжоловтың 110 жылдығына орай Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінде сурет көрмесі ашылды. Мәдени шараға Бөкетов атындағы Қарағанды университеті мұрындық болды. Оқу орнының жанынан ашылған Қасым Аманжолов атындағы ғылыми зерттеу орталығы өршілі ақынның өміріне қатысты тың мәліметтерді жастардың назарына ұсынып, шығармашылығын кеңінен дәріптеуді ұйғарған. Көрмеге ақынның ескі баспалары, кітаптары мен фотосуреттер қойылды. Сонымен бірге Қасымның қызы Дариға Аманжолованың қолынан шыққан туындылар көпшілік назарына ұсынылды. Филология ғылымдарының докторы Жансая Жарылғаповтың айтуынша, ақын атындағы ғылыми зерттеу орталығының жұмыс істеп жатқанына бір жылға жуықтады. Десе де осы уақыт аралығында рухты ақынның ел білмейтін еңбектерін тауып, зерделеуге кіріскен. Қасым Аманжоловтың мысалы, мынау өзіміздің түрік халықтарының шығармаларын аударғандағы еңбектері енді белгілі бастады. Бұл ғылым атызын салмаған аудармалары, тіпті анау қалмақтың ескі дастаны, Жәңгір деген үлкен дастанды аударуы, мынау еш жерде айтылмаған, оның кітабы бір елеусіз қалған тұстары бар. Сонымен қатар Қасымның мына семей кезеңдегі өмірі, кешегі алашшыл қайраткерлердің идеясының жалғастығы туралы сөз тек қана бүгінгі күндері ғана айтылып жатыр. Желтоқсан айында отандастарымыз 11 күн демалатын болды. Тұңғыш президент күні сәрсенбіге түсіп тұр. Ол күні барлығы демалады. Тәуелсіздік мерекесі бейсенбі және жұмаға сай келеді. Ол кезде қазақстандықтар 4 күн қатарынан демалуға мүмкіндік алады. Ал 31-ші желтоқсанда жұмыс істейді. Бірақ жаңа жылдық мерекеден кейін 1-ші және 4-ші қаңтар аралығында тағы 4 күн демалыс болмақ.
Құрметті көрермендер, әзірге айтарымыз осы. Назарларыңызға рахмет.